Сәлем, құрметті көрермен, сізбен бірге мен Азакизет. Я, құрметті көрермен, қазір мен бір видеоны өшіретін боламын. Және де сол видеоны неге өшірдім, сол жөнінде айтатын боламын. Бұл жалпы пайдалы мәлімет, сондықтан да көрейік. Яғни менеджер видеоға кірейік. Так, менеджер видео. Ана видеоны тауып алайық та. Ескі видео негізі бұл. Видеода неше лайк бар екен? 2 лайк бар сияқты. 2 лайктан айырылатын боламыз, не істейміз, амал жоқ. YouTube-тың ережесі бойынша, құрметті көрермен, өшірейін деп тұрмын. Және де қазір соны айтатын боламын. Так, қайтып қалды. Қабыс тауып алайық. 4 деме екен. Видеоны көп салып болмай ма дейді. Міне. YouTube-тан видеоны қалай жүктейді деген. Мәнді 6 лайк бар екен. 6 лайк. Жақсы, енді өшіреміз. Не істейміз, енді амал жоқ. Так. Удалить. Все, копилистен алып сақ. Удалисте да тұрады болды. Міне. Удалить. Все болды. Яғни, құрметті көрермен, бұл видеоны мен неге өшіріп тастадым? YouTube-тың ережесі бойынша YouTube-тан видеоны көшіретін кез келген программаны реклама ретінде түсіруге болмайды. Оны мына ережеден табуға болады. Бұл ереженің сілтемесі осы бейнебаян астыңғы жағында салатын боламын. Жалғыз бұл ғана емес, көптеген ережесі бар, соны қарап тұрсап оқып алыңыз. Бұны жаңағы ережені оқу үшін мында 5-ші пункт. Міне, қазір көрсетейін. Так, мына 6-шы пункт қой. Міне, 5-ші пункт общие ограничения на использование дегенде 5-ші пункттың мына L деген пункті. Міне. Осыны толықтай оқып шықсаңыз түсінетін боласыз. Мен сізге мысал ретінде көрсетейін де. Мені бұны қайдан білдім? Бұны мен өзім партнер кім бар, сонда консультант адам бар, содан білдім. Қазір соны қараймыз. Так, друзья. Міне, Анна Спыхова деген адамнан білдім. Веспі группта жасайды. Партнеркеде. Так, мына қыз сияқты, по-моему. Осы апа сияқты, қызды по-моему. Или мүмкін қыз болар. Яғни, қарайық. Так, мына жерде. Міне. Скачать ролик с YouTube, дейді да, сұрау белгісін қойып тұр. Міне бі дейді, уважаемые партнеры, дейді да, согласно правилам YouTube, дейді, жаңағы правилам көрсетіп тұр, 5-ші пункт, міне, а именно пункт 5L, дейді, запрещено использовать веб-расширение, дейді, и программа для скачивания роликов с YouTube, дейді. Яғни, қолдануға болмайды деп тұр, а также рекламировать интернет-сервисы, дейді, который предоставляет такие услуги. Недавно ведь, многие ролики были заблокированы, Куртранзей, и каналы получили страйк за это нарушение. Будьте внимательны и не снимайте ролика о том, как пользуются данным ПО и веб-приложениями. Куртранзей, құрметті көрермен, YouTube там видеоны жүктейтін кез келген программаны реклама жасап түсіруге болмайды, сізге страйк беретін болады. Бұған біз лайк басайық, және тағы да менің көрермендерім бар, менің ВК-мда подписаться еткен. Соларға поделиться дейді. Поделиться описью. Қыз көрейік тұрмекен. Мені көрттіраздай тұр. Яғни осы мәліметті айтқым келді. Сізге құрметті көрермен. Егер сізде осыған қатысты видео болатын болса, міндетті түрде мен сияқты өшіріңіз. Ештеңе етпейді, жақсы бір видеодан айырылғаныма. Алдында видеолар саламын ғой. Сондықтан да құрметті көрермен, егер де осы видео ұнаса лайк басыңыз, арнама жазылмасаңыз жазылып кетіңіз, тағы да пайдалы нәрсе айтатын боламын.